Тоқтар Әлі Таңжарық. Ақын. Бірнеше республикалық жыр мүшайраларының жеңімпазы, жүлдегері. Серпер жастар сыйлығының иегері. Өлеңдері республикалық басылымдарда жарық көріп тұрады. Үрмекші. Екі дәуірдің арасын білген ақжал толқын дөзен. Кешіп өтудің мүмкін еместігін жонарқан мен сезесің. Жүзіне уақыттың мұңлы табы ұялаған әлде бір кезең. Бозаң да бозғалт торғынға жасырған өзінің елесін. Егіз қара таудың сілемін бағзы өрмектер қосады, шымшытырық жолдардың өксімеген өрілген орын. О бір дүние бүлкілдеп бұлақтар жосады, жасыл жамылшын мен көмілген. Кешегі көргеніңнің барлығы бүгін түс секілді ізім ғайып, қандай рахат, рауан шапағын жұту құшырлана, ғұмыр дария, таң мен кештің өткелегіне тіршілік торын жайып, өз несібіңді тәңірден күту ғана. Түн қойнында түпсіз қиял шырағы, орманында адастырған ой мұнар. Ессіз сәттің естелігі жылада, үскірігі үмітіңді тоңдырар. Сіркірейді нөкей мезгіл нөсірі, ешкімге де тиістемес обалы, жиылмаған жардың салқын төсегі, құйылмаған мұңның қызыл шарабы. Қайық малтыр қалшылында сезімнің, баяны жоқ бағзы соқпақ меңіреу. Табыт жүзер тамшысында көзіңнің, кімге керек еңіреу. Өкініштің өрті емес мұна түн, қасіреттің қарапайым тұнбаса, өзін өзі өгіп біткен бір ақын, ал өмірді жырлашы. Теңіз, ай, елес. Көгілдір ай сәулесі астында бауырқанып жатқан теңіз. Толқындар сапырылса шайқыған айдың өлі денесін. Бәлкім солай біздің ғұмыр мен егіз, бәріміз шарқыра аңсаймыз өткеннің елесін. Көкірегімізді қан жосағып қадалған, тіпті де ұмыт алмаймыз уақыттың ұлы жебесін. Ай мен сол елес, жылымға шөккен кеме, су бетінде шықпайды енді олар қалқып. Сұңқылдап жалғыз ұшқан аққуды көрсең сен егер, қанатын көгілдір сәулелерге шарпып. Ол да біздей күңіреніп елес дүниесін кезер, аласырған сезімнің құшағында малтап. Бүгін теңіздің демі салқын, үн-түнсіз барамыз қайтып.